ал елордада тәжікстанның қазақстандағы мәдени күндері басталды осыған орай философ дәрігер батыс елдеріне авицен атымен танымал әбу әли ибн синаға мүсін орнатылды ескерткішті тәжікстанның мәдениет министрі зульфия давлатзода мен қазақстанның мәдениет және спорт министрі асхат оралов ашты тәжік шеберлерінің қолынан шыққан ескерткіштің биіктігі үш метрден астам мәдени апталық басқа қалаларда да өткізіледі бұл екі ел арасындағы достық қарым қатынасты нығайтуға септігін тигізеді дейді